Алтыншы дәріс. Ластанға судың сапасына қойылатын талаптар. Адам суды оны пайдалану мақсатына байланысты бағалайды. Ауыз су техникалық қажеттіліктер үшін, ауыл шаруашылық қажеттілігі үшін және тағы басқалар. Суды сапасын бағалау үшін шекті рұқсат етілген мөлшерлер қолданады. Судың сапасын бағалауда химиялық критерийлермен қатар бактериологиялық және органолептикалық қолданады. Судың бактериялық жағдайы төмендегідей анықталады. Бірінші, судағы бактериялдың жалпы саны ол судың 1 миллилитрінде 100-ден аспау керек. Екінші, ішек таяқшасы тобының бактерияларының саны арқылы ол коли индекс. Судың 1 литріндегі ішек таяқшасының шамасы немесе колититрмен анықталады. Органолептикалық көрсеткіштерге судың иісі, түсі, дәмі, мөлдірлігі жатады. Суды сапасының маңызды көрсеткіші ондағы оттегінің болуы. Оған гидробионттардың аэробтардың тіршілігі мен судың өзінен тазаруға қабілеттілігі тәуелді болады. Судың оттегімен қамтамасыз етілуі оттегінің биологиялық қажеттілігінің ОБК көрсеткіші арқылы анықталады. ОБК дегеніміз биохимиялық процестерде лазаттардың ыдырауына, тотығуына жұмсалатын оттегінің мөлшері. ОБК-ны анықтау үшін су микроағзаларға қажетті стандартты жағдайлар жасалынады. Оттегін қажеттігі әдетте 5 күнде 1 литр суда көрсеткішімен өлшенеді. Неғұрлым оттегі көп пайдаланса, соғұрлым су органикалық және басқа биодеградация ұшыраған заттармен ластанған. Қазіргі уақытта суларда биологиялық ыдырауға төзімді заттар көбейіп бара жатыр. Мысалы, органикалық еріткіштер. Оларды ОБХ көрсете алмайды. Мұндай заттардың болуын оттегінің химиялық қажеттілігін көрсеткіші ОХХ арқылы бағалайды. Ол суда күшті тотырғыштармен, мысалы, калий бихроматымен реакциялы арқылы анықталады. Қалдық суларды ОХХ 100 мг литрге аспаған кезде ғана су қоймаларына төгуге рұқсат етіледі. ОБК мен ОХХ көрсеткіштерінің қатынасы судың өздігінен тазару қабілетін көрсетеді. Егер бұл қатынас бірге тең болса, судың өздігінен тазару қабілеті өте жоғары. Биологиялық жолмен ластаушы заттардың барлық дерек спектрі ыдырайды. Судың сапасын бақылау үшін зиянды заттардың шектеулі рұқсат етілген мөлшері бекітілген. Алтыншы кестеде жер беті суларын ластайтын заттардың шекті рұқсат етілген концентрациялар көрсетілген. Оның ішінде зиянды заттар, балық шаруашылығы су қоймалары үшін шектеулі рұқсат концентрация мәндері, шаруашылық ауыз су және коммуналды тұрмыстық су қоймалары үшін шырыққа мәндері, қауіптілік классы, әр элементтің қауіптілік классы көрсетілген. Хром 3-ші класс қауіптілігі, темір, мырыш 3-ші класс, сынап 1-ші класс қауіптілігі, кадмий, мышьяк, бор 2-ші класс қауіптілігі, мыс 3-ші класс, фенолдар 4-ші класқа жатады, мұнай өнімдері 4-ші класс қауіптілігі, нитрит ион бойынша 2-ші класс, нитрат иондар 3-ші класс қауіптілігі, гексахлоран болмау 4-ші класқа жатады, линдан ластағыш зат 1-ші класс қауіптілігі. Лас судың сапасына қойылатын негізгі талаптар ОБК көрсеткіші 350-600 мг литріне, қалқымалы заттар 400-600 мг литрге, pH көрсеткіші 6,5-8,5. Судың температурасы 6-8
37 градус Цельсий, хлоридтер 450 миллиграмм литрге, азот аммоний тұздары 8 грамм тәулігіне. Жалпы бактерия көрсеткіштер. Бактериялардың түрлері 7-17 аралығында. Өндірісте пайдаланған лас суларға төмендегідей талаптар қойылады. Бірінші, тазаланған судағы еріген өттегін 12 сағат өткеннен кейін мөлшері 4 миллиграмм литрден кем болмау керек. Екінші, биохимиялық өттегін қажеттілігі температура 20 градус Цельсийде ағынды және ақпайтын суларда сәйкесінше 3 және 6 миллиграмм литрден аспау керек. Үшінші, суда жүзіп жүрген майда бөлшектердің мөлшері ағынды және ақпайтын суларда сәйкесінше 0,25 және 0,75 5 миллиграмм литрден жоғары болмау қажет. Төртінші, судың исі және дәмі болмау тиіс. Оның мөлшері 2 балдан аспау керек. Судың pH көрсеткіші 6,5 тен төмен немесе 8,5-нан жоғары болмау тиіс. Алтыншы, суда улы заттардың мөлшері зиянды жоқ жоғары концентрацияның жоғары болмау керек. Жетінші талап. Судың бетінде жүзіп жүрген майлы дақтары болмау тиіс. Сегізінші, су түссіз мөлдір болуы тиіс. Тоғызыншы, суда ауру тарататын бактериялар болмау тиіс. Оныншы, минералды тұнба қалдықтарының концентрациясы 1000 миллиграмм литрден көп болмау тиіс. 11. Қалдық суларды су қоймаларға қосқанда сол қоймалардың температурасы шамамен 3 градус Цельсийден жоғары болмау керек. Су күн радиациясының ауада құрамындағы оттегінің әсерінен өздігінен тазаланып тұрады. Судың өздігінен тазалуында бактериялардың, балдырлардың және санарау құлақтардың маңызы ерекше. Өздігінен бактериялды тазалау кезінде 24 сағат өткеннен кейін бактериялардың 50%, 96 сағаттан кейін 0,5% бактерия қалатындығы анықталған. Сулар көп мөлшерде ластанса, оларда өзінің тазалану процесі жүрмей қалады. Қалдық суларды өзендерге, көлдерге, тағы басқа суаттарға ағызып жіберу үшін қажетті түрде ластағыш заттектердің концентрациясы шекті рұқсат етілген концентрацияның асырмайтын жағдайды сақтау қажет. Бұл талапты орындау үшін бақылау нүктесіндегі судың сапасын қамтамасыз ету мақсатында ағынды судағы заттектердің массасын нормалайды. Назарларыңызға рахмет.